Нағым оғалы жоқ қой, бәрі де біз жібереміз, үстіп-үстіп пісіре береміз. Сәл болса да қарымыз қояды. Елмира кешқұрым көше бойынан қатқаннан жинайды. Тапқанын пияз бен майға қуырып, балаларына береді. Күйеуі құмар ойынға кіріп, 3 жыл бұрын сотталған, жәрдемақы алмайды. Е, жұмысымда тоқтап қалды, өзім судырғынмын. Мына киімді үйіріп тұр, жуан дезім, е, сабын жоқ, е, парашоғын жоқ. Мен төсегіміз өзімізге ғана жетеді болды. Бір-бір көрбеші асына түшек. 33 жастағы Елмираның мектепте оқитын екі баласы бар. Сыныптастары жыртық етігімен тұратын үйін айтып жиі мазақтайды дейді. Өзі де бұл үйден көшкісі келеді, бірақ осы айдың жалдау ақысын 20 мың теңгені де тауып бере алмай отыр. Әркімнен жалып-жалып сұрап, үйін жинап берем, бидем, сөйтем, айдер бір өнген. Сөйтіп тауатым негізі өзім жұмысым банята мына жерде. Өйткені үйіме жүгіріп кеп, бала жығымы тамақ беріп тұрайын. Осыларға ыстық беріп кетейін, есік тоқылдап кетейін деп. Осы жерде банияда істеймін қайтпас екідегі. Маған көлеңгі жер керек болып тұр да, бет сыртқа шығатын нәрсе, маған ондай нәрсе керек емес та. Ол кезде ешкім болмайды, мен балам біледі. Судырғым ұстаған кезде уже жаныма жатқызады да. Азыма салапанды төзейді, көбігім ағат. Жаныма жатқызып басында сәл көтеріп қойып жатқызады. Су әкеле су шаша талып қала беретін болды осы күн. Елмираның екі көршісі де жалғыз басты әйелдер, екеуі де жесір қалған. Үш әйелдің жеті баласы бірге ойнайды. Елмираға көршілері көмектесіп тұрады. Оның бірі 45 жастағы Айгүл Алмағанбетова. Өзі екінші топ мүгедегі. Бұл үйде 10 жылдан бер тұрады. Күйеуінің жаназасын осы үйде шығарған. Өзім жеке үйім болған жақсы. Әйтеуір қалаған нәрсеңді аласың. Мынау мен ауысып келіп отырғаным 5-ші, 6-шы даже квартирам шығар. Ал босатындар дейді, амал жоқ. Аяқтан қайнымды, келінімді шақырып алам. Ай, мені көшіріңдер деп, мен өзім мына денсаулықпен мен көшіп ана затымды қолыма екі сумка алып алып, мен көшіп жүретін шамам жоқ, амал жоқ, солар шақырып алам, ойбай мен көшіріңдер деп. Шығайын деп шықпайсың, үйдің есі босат дейді, амал жоқ, кетеміз сосын. Ой, біз ремонт жүргіземіз дейді, болмаса мына балдардың кіріп шыққаны көтер алмай қалады, мына балау қаншықтымын кіреді, шығады, сөйтіп, сосын амал жоқ, кетеміз. Мен мына жерде мына келіп осы жерге келіп отырып отырғаныма мен екінші жыл болып жатыр. Мына мектеп жақын деп балдарым уже оқып жатыр, мына анауым уже үш оқиды, мынауым бір оқиды құдай қаласа. Сөйтіп әйтеуір хозяин шық деп айтып қалмаса екенші деп отырамыз, ойбай босат деп айтып қалмасыншы деп. Айгүлдің күйеуі көзі тірісінде үй салуға деп қаладан жер сатып алған. Марқұмның сол арманын орындау үшін Айгүл өзімен балаларына түсетін 120 мың теңге жәрдемақыны үнемдеп жылдар бойы жинап миллион теңгеге жеткізген. Бір баспанам болса мына 120 мың беймарал жетер еді да. Енді мына квартира дотқасын бәрін лапылдап жұмсамай тұр, кішкене артымызда тағы қандай нәрсе болып қалады, мыналар ауырып қала ма, бір жағдай болып қала ма деп қысып ұстап қойып отырамыз ғой енді. Сол бір баспанамыз болса, сол қалағанды алар едім деймін. Бірінші кір машина алып алар едім деймін. Кір жуатын машинамды алып алар едім бірінші деп. Сосын шифонерімді алар едім, мына кірді жинаймыз, бүктейміз, әйтеуір сол. Енді қиын, бәрі айналып келгенде өз үйің ештеңе жетпейді, өз үйің болған жақсы да. Бірақ Айгүлдің қолындағы ақша үй салуға жетпейді. Қазіргі табыспен тағы бірнеше жыл ақша жинауы керек. Шымкент шетіндегі бұл үйлер уақытша баспана ретінде салынған, бірақ тұрмысы төмен отбасылар бұл жерді жылдар бойы паналап отыр. Мама біздің үйіміз болса деп армандайды балашақ. Балам үйіміз болады, құда қаласа. Бүгіндеріміз де өтіп кетеді деп. Үлкен балам, мама, неге мен кетмейім деп айтқан кезде жүрегім ауырады. Әке бір күн ашпыз, бір күн тоқпыз. Осылардың бір көзін тірісіне үй жайғып кетсем деп армандайып. Әйтеуір бір 15 күнім қанаң болса да 15 күнім жарық жарып үйіміз болып қалатын жер деп үміттеніп балдарды сөйтіп
біздің үйіміз болады, біздің неміз болады, Құда қаласа бізді бақыттаны боп жүреміз деп жұбатамшы. 34 жастағы Гауһар үш баласымен 6 жылдан бері осы үйді жалдап тұрады. Бұдан жақсы үйге көшкісі келеді, бірақ қалтасы көтермейді. Әйел 4 жыл бұрын жесір қалған, тұрақты жұмысы жоқ. Өкімет қанша ақша береді деген аты болмаса жетпейді. Тамаққа да жетпейді. Асқаға да жетпейді. Квартира ұтып бара қайнамай кеттірді. Үйдің ауданы 25 шаршы метр. Айына 25 мың теңге төлейді. 10 мың теңгедей коммуналдық төлем қосылады. Үш баланың жәрдемақысы церебрал сал диагнозымен ауыратын ұлының дәрі-дәрмегімен тамақтан артылмайды. Гауһар балаларын жалғыз қалдырып, жұрттың үйін жинаумен ақша табады. Квартираң кеп тұрады, айнамай газ светің кеп тұрады, продуктың кеп тұрады. Сондайда уж квартираның ақшасын беруім керек деп уж бүйтіп тұрасың. Ойланып, күнің өткен сайын ойланасың да. Қандай болады? Яна ертең бір күн ақшаң шықпай қалса қандай болады деген күндер болып кетеді. Баламның жуындыратын жері жоқ, шайындыратын жері жоқ, туалеттен қиналады, душтан қиналамыз. Мен оған қалтам көтермейді, қымбат квартиралар қазір. 100 мың, бір бөлме 80 мың оған шамам келмейді. Бір бала керек бізге, енді отбасы үйленген, сондайлар керек. Үш бала болса көп болады, ой, инвалид балам бар екен, керек емес, үйді састы жібереді, памперсте жатама деп сөйлейді. Біреулер сөйтіп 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 Сонымен амал жоқ, осы жерде отырым, әйтеуір үйленіп қалған жерім. Бұл сынақтан да өткететін жаным деп қоямын ғой, өзім жұбатып шығам. Гауһар тұратын үйдің ауласында тағы 7 үй бар. Үйлер әбден тозған, 8 үй бір дәретханаға барады. Жылу жүргізіліп, су тартылғанымен ешбірінде жуынатын бөлме жоқ. Гауһардың көршісі 36 жастағы Айзада 2012 жылы Өзбекстаннан көшіп келген. Әуелі шекараға жақын ауданда қара жұмысқа жалданып күн көрген. Ауыр жұмысқа денсаулығы жарамай қалып, қалаға көшкен. Айзаданың шаңырағы 5 баланың жәрдемақысы мен кәрі шешейдің зейнетақысына күн көреді. Кәмелетке жетпеген 2 ұл қара жұмысқа кіріскен. Қиын ғой. Жетпейді. Жан жақтан ақша келмеген екен. Бала шағаң кәмелет жаста болған екен. Одан кішкентай болған екен. Оның жиі бар. Мама тапшкем үзіліп қалды, анауым үзіліп қалды, кейін жыртылып қалды. Сөйтіп жеткіз алмаймыз ғой еш. Со үй алуға. Топтаймыз десек те топтай алмаймыз. Жоспарлай алмаймын осы, жетпей жатыр. Денсаулығым болмайды. Қысыменен ауырып шықтым, осы жазға дейін. Шешем жүре алмайды, инвалид. Дәбленесі бар оныңда. Мен сұлықталған он жақтан. Емен бірге тұрады шешем. Отырмыз. Ана тете балаға қарап отырмыз алақан жасып. 17 жасар балама. 16 жасар балам екеуі істеп келін сол екеуінің қолына қарап отырмыз. Мынау шешетін жеріміз. Айзаданың да үйі жұпыны, санаулы жиһаз, бәрі ескі. Ыдыс аяқты үй иесі берген. Бұл үйдегі бар мүлкі киім кешек пен көрпе төсек. Сыртқа төсеп қойғанбыз. 36 жастағы Жадыраның ересек балалары бұл үйден намыстанып, көшу туралы жиі айтады. 6 балалы әйел бұдан арзан үй таппаған. Балаларын шыдаңдар деп жұбатумен келеді. Осы жерде тұрып жатқанымызға 3 жыл болды. Ана неге үй кезегіне де тұрайын десем оған да тұра алмай жатырмын да. Өзі 5 жыл керек дейді. Оған да тұра алмай жатырмын. Әйтпесе жәрдемақымен өзімнің айлығыммен күн көреміз. Со айлықты күтіп отырамыз балалардың ақшасын. Балалардың ақшасын әйтеуір үйге азық түлік аламыз. Жаратамыз әйтеуір кейде жетпей қалады кейде қарызға вообще кіріп кетеміз кейде ше магазинге баспанаңа жетпейді ше қанша әйтеуір тасисың да өзің үйің болса сәл кейде бере алмай қалған кезімізде болған ше квартираның ақшасын коммуналдықтың ақшасын осы айға неғылыңызшы күте тұрыңызшы сәл қараса тұрыңызшы деп сөйтіп не аламыз ғой
болмай да қалады, кейде жетпей да қалады да, кейде қарызға, магазинге беріп қаламыз, болды одан кейін ары қарай жетпей қалады. Қанша дегенмен өзің жылы баспананың болғанын қалайсың, өзің баспанаңа жетпейді. Өзің квартирада неғын емей жылайды балашы ғана, өзе қыздар үлкен болып қалды, мама тұрғым келмейді мына жерде, кетейікші дейді ғой. Сәлшідаш қызым, сәлшідаш деймін. Ресми дерек бойынша Шымкентте 50 мыңнан аса адам үй кезегінде тұр. Олардың 28 мыңнан астамы көпбалалы отбасылар мен әлеуметтік әлсіз топ санатындағы адамдар. Оның қаншасы кепе үйлерді паналап отырғаны белгісіз. Шымкент әкімдігі оның есебін жүргізбейді. Мейірім Бақжан, Дилара Иса, Санат Нұрбеков, Азаттық ТВ.